Екінші аудио мәтіннің жалғасы. Бір күні теректің бұтағына бұлбұл келіп қонады да, тамылжытып сайрай бастайды. Тәкаппар терек біреудің еңбегі мен талантын өзімдікі деп санаудан да аулақ емес еді. Ол бұтағында сайрап отырған бұлбұлды шуылдаған жапырақтарымның бірі деп ойлап, естіп тұрсыңдар ма? Қай ағашта осындай жыршы жапырақ бар деп мақтанады. Мұны естіген бұлбұл ренжіп, өз жөніне ұшып кете барады. Сонда терек желге, менің жыршы жапырақтарымды сен үзіп әкеттің деп тиіседі. Мұны естіген жел тына қалады. Терек күн сәулесіне бажырая қарап, кім екен десем, міне, менің жапырағымды құрғатып түсірген сен екенсің ғой дейді. Мұны естіген күн енді қайтып шұғыласын терекке төкпей қояды. Сыңғырлатып ағып жатқан мөлдір бұлақ теректің бұл сөздерінің орынсыз екенін айта бастағанда, тәкаппар терек, сен маған ақыл айтатын кімсің? Деп оған да тап береді. Мұны естіген бұлақ теректің тамырын дәрілендірмейтін болады. Сөйтіп күн нұрынсыз, сусыз, желсіз қалған терек қуатынан айырылып қалжырай бастайды. Жапырақтары сарғайып, төгіліп түсіп қалады. Тамыры солып, бұрынғы көркінен жұрдай болады. Бір күні азынаған қатты дауыл тұрғанда, өзінен басқа ешкімді көзге ілгісі келмей